мемлекеттік қызмет істер агенттігі 2023 жылдың бірінші наурызынан бастап мемлекеттік қызметке іріктеудің жаңа жүйесін пилоттық режимде сынақтан өткізбек бұл жоба 5 мемлекеттік органда атап айтқанда мемлекеттік қызмет істер агенттігінде индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігінде сауда және интеграция министрлігінде сондай ақмола облысы мен Шымкен қаласының әкімдіктерінде өтеді бұл туралы агенттік төрағасы дархан жазықбаев отырысында айтты оның айтуынша конкурстық рәсімнің жаңа форматы үміткерлерге кез келген уақытта және әлемнің кез келген нүктесінен қатысуға мүмкіндік береді